Қайырлы күн достар. Сіздермен бірге кезекті сұрақ жауап айдары және оның жүргізушісімен Дина Төлеубекова. Олай болса, біз бастаймыз. Азамат есімді аккаунт қолданушынан келген сауал. Сәлеметсіз бе? Мен үйде жалғыз ер адаммын. Ана мен қарындастарым бар. Әскерге шақырту келсе, баруға міндеттімін бе деп сұрапты. Сәлеметсіз бе? Әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңның 35-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес, әскерге шақырушыдан басқа 18 жасқа толмаған бір және одан да көп балалары бар. Сондай-ақ оларды жұбайынсыз тәрбиелеп отырған анасы болған жағдайда әскерге шақыру кейінге қалдырылады. Егер сіз осы критерийге сай келсеңіз, егов порtal арқылы әскери қызметті отбасы жағдайына байланысты кейінге шегеру туралы өтініш беруіңізге болады. Келесі Бекасыл есімді аккаунт қолданушынан келген сауал. Сұрағым бар еді. Университеттен кейін әскерге барса, ғылыми рота сияқты бөлімшеге түсуге болады ма деп сұрапты. Сәлеметсіз бе, Бекасыл, сұрағыңыз үшін рахмет. Елордадағы ұлттық қорғаныс университетінде әскери ғылыми взвод жұмыс істейді. Взводта негізгі басымдық әскери ғылымды дамыту бағытына беріледі. Ол жерде сарбаздар тәжірибелік конструкторлық және бағдарламалардың жобаларымен айналысады. Сол себепті робототехника, ақпараттық технология және киберқауіпсіздік саласында біліктілігі мен жоғары білімі бар сарбаздар қабылданады. Әскерге шақырушыларға барлық тексерістен сәтті өткеннен кейін әңгімелесу кезінде мамандығына сәйкес сұрақтар қойылып, оның білімі де ескеріледі. Егер де сіз аталған бағытта жоғары біліміңіз болып, барлық тексерістен сүрінбей өтсеңіз, әскери ғылыми взводқа жіберілесіз. Келесі Талғат есімді аккаунт қолданушыдан келген сауал. Қайырлы кеш, менің сұрағым бар еді. Мен 2023 жылы келісімшарт аяқталғаннан кейін жұмыстан шығып, бірыңғай тұрғын үй төлемін алдым. Егер мен қазір қайтадан келісімшартқа отырсам, пәтер ақы аламын ба деп сұрапты. Қайырлы күн, Талғат, сұрағыңызға рахмет. Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары туралы заңның 101-2 бабы 6-шы тармақшасына сәйкес, бірыңғай тұрғын үй төлемін алған кезде тұрғын үйге мұқтаж емес есебінде тұрады. Сол себепті бір жылғы тұрғын үй төлемдерін алғандықтан қайтадан әскери бөлімге қызметке келсеңіз, тұрғын үй төлемі берілмейді. Бүгінге осы қызықтырған сауалдарыңызды әлеуметтік желілерге жолдасаңыздар болады. Сұрақ сізден, жауап бізден.